Туған өлке табиғатын қастерлейік. Сүйейік. Табиғатты аялайық. Біз де онан жақсылықты аямайық. Анадай табиғаттың аясында жадырап, жас балаша демалайық деп, Өтебай Тұрманжанов ағамыз жырлағандай, туған жер табиғаты сенің асқақ көңілің. Ал аспанымен жарқыраған жұлдызы басымыз бен көзіміз секілді. Туған жер тұғырығың, отан отбасынан басталады деген мақалдар бар. Өз үйін, туған ауыл, туған қаласын сүймейтін адам жоқ. Желмен желпіп, күнімен күліп, таумен таңдантып, айдын көлмен, шалқар теңізімен шалқытып, туған өлкемізді мақтана айтамыз. Алан, маған көмектесіп жіберші. Мұғалім туған жер тақырыбында әңгіме құрап келуді тапсырды. Тамаша тақырып. Қарашы, Дана. Бұл жер шары картасы. Алан, карта неге әртүрлі түске боялған? Ол нені білдіреді? Бұл дегеніміз, Дана, осы аумақта не барын көрсетеді. Мысалы, жасыл түспен, жазық, және орман беттері боялады. Сары, шөлді, және шөлейт жерлер. Қоңыр, таулы мекенді. Ақ, әрқашан қарлы болатын аумақтарды көрсетеді. Ал көк, су алып жатқан жерлерді білдіреді. Ал біздің елімізде не бар? Мінекей, Дана, бұл біздің туып өскен жеріміз Қазақстан. Еліміздің табиғаты өте сұлу. Ия, ғажап, біздің еліміздің картасында барлық түс кездеседі екен. Қарашы, Қазақстанның оңтүстігі мен шығысында биік-биік асқар таулар, мөп-мөлдір көлдер бар. Солтүстігі мен батысы жазық дала. Сонымен қатар, Каспий, Арал теңіздері бар. Елімізде жануарлар мен құстардың алуан түрі бар. Рахмет саған, Алан. Менің туған жерімнің табиғаты сондай тамаша. Менің туған өлкем. Бірінші сабақ. Менің отаным. Бірінші тапсырма. Тыңда, сұраққа жауап бер. Отаным деп, елім деп, орманым деп, көлім деп, жар саламын мақтанам, Қазақстаным менің деп. Астанам деп, төрім деп, ұлан байтақ жерім деп, жар саламын мақтанам, Қазақстаным менің деп. Әділғазы Қайырбеков. Әр адамның үлкен және шағын отаны болады. Ақмарал, сен отан дегенді қалай түсінесің? Балалар, біздің отанымыз туралы өлеңдер тыңдаңдар. Сыр бойындай баулардан, Алатаудай таулардан, Сарыарқамдай даламнан, теңіз Каспий, аралдан. Баянсұлу Жібектей, төлегендей тілектей, ол қызы бар елімнен, жұлдыз бар жерімнен, сәлем саған, туған ел. Өлең сөзін жазған ақын Шөмішбай Сариев аталарың.